Соңғы уақытта баласын шырылдата ұрған ата-аналардың видеосы әлеуметтік желіні шарлап кетті. Бұл қоғамдық резонанста тудырды. Алайда кей отбасында баланы ұру, оған күш қолдану, тәрбиелеудің бір түріне айналып кеткен бе дерсің. Енесі тепкен құлының ет ауырмас деп, кейбірі өз қылығын өздері ақтап та алады. Алайда баланы ұрып тәрбиелеу қаншалықты дұрыс? Бұған мамандар не дейді? Анықтап көрдік. Бауыр еті балаларын көгала қойда етіп сабаған түркістандық тиран әке. 8 жастағы келіншек 3 бірдей бүлдіршінді 1 ай бойы ұрып соқты. Анасы 2 жастағы баласын өлтіріп, мәйітін 2 айға жуық уақыттан бері мұздатқышта сақтаған деп күдікке алынды. ЮНИСЕФ мәліметінше бүкіл әлемде жыл сайын 300 миллионға жуық баланы ата-анасы, аға әпкесі, күтушілері қатаң түрде жазалайды. Ал Қазақстанда ересектердің 70%-ға жуығы перзентіне қол көтергенді дұрыс деп санайды. Баламды қалай тәрбиелесем де өз еркімде деп жүргені қаншама. Ал таяқпен тәрбиелеу баланың жан дүниесіне қалай әсер етпек? Өмірдегі ешқандай ғылым, ешқандай бір бағыт балаларды ұрып тәрбиелеу деген нәрсені қоштамайды. Бұл балаға жасалынған қиянат, зорлық, зомбылық. Сондықтан да тәрбие деген кезде ұрып соғудың, балаға зорлық, зомбылық көрсетудің ешқандай қатысы жоқ. Жалпы осындай жағдайға баратын ересектердің өздері де жас кездерінде, кішкентай кездерінде қатты бір зорлық, зомбылыққа ұшыраған, қысым көрген адамдар деп айтуға болады. Ол тек қана бір ғана үлгіні көрді. Ұрған норма деген нәрсені. Бала соққалған кезде, бала қандай да бір өзіне зорлық, зомбылық көрген кезде психологиялық жарасы, біз баланы бір рет ұрып қойдық, одан ештеңе етпейді, болмаса мен де ұрып өскенмін деген сияқты нәрселер, бұл былай қараған кезде жауапсыздықтың белгісі болып табылады. Көп нәрселерге жалтақтап қарайтын, өз ойын пікірін ашық айта алмайтындай қалыпта болады. Бала өздерінің меншігі ретінде көреді. Менің балам не істесем де өзім білем деген сияқты. Бірақ егер заңнамалық тұрғыдан қарайтын болсақ, бала ата-ананың меншігіндегі дүние емес. Бала заңды тұлға. Ата-ана оған заңды тұрғыда жауап беретін жандар. Ата-аналардың бала тәрбиесін нақты реттеген отбасы кодексі бар. Егер ата-аналық міндетін дұрыс жүзеге асырмаса, құқығынан айырылуы әбден мүмкін. Ата-аналардың бала тәрбиелеу құқығын нақты реттеген заңымыз, ол нормативтік актіміз, ол отбасы кодексі. Дұрыс жүзеге асырмаса, бұған қарсы отбасы кодексімізде ата-аналық құқығынан айыру, шектеу деген институттар бар. Ата-анаға айтады, 6 айдың ішінде балаға қарсы қарым-қатынасын түзеп, бала тәрбиелеу құқығыңды, өмір сүру салтыңды түземесең, сенің ата-аналық құқығың айырылады деп. Ескерту сияқты 6 ай мүмкіндік береді. Оның ішінде түзелсе ата-ана, қайтадан баланы ата-аналық құқығы шектеуді алынып тасталынады. Балаға ауыл дережендар жарақаты беру, жаңағы балаға қарсы анасының, әкесінің жасаған қылмыстарында, егер сондай қылмыстар ата-анасы немесе қорғаншылық, қамқоршылық ұйымдар, тәрбиелеу мекемелерінің жаңа қызметкерлер жасаған кезде, бұл қылмыстың жазасы арта түседі. Ата-аналық құқығын жүзеге асырған кезде бұны қадағалау механизмдері заңмен жақсы қарастырылған. Бірақ енді ол іс жүзінде қаншалықты жүзеге асады, ол бөлек мәселе. Бала заңды жеке тұлға. Оның болашақта еркін тұлға болып қалыптасуы балалық шағынан бастау алады. Балаларды қорғайық, қолдайық.